Сәлеметсіздер ме? Шетел тілдері педагогикалық колледжі. Менің аты жөнім Айнақұлов Дәрен Жұмабайұлы, жалпы қоғамдық пәндер оқытушысы. Қоғамтану сабақтың тақырыбы Қазақстан Республикасы құқықтық мемлекет, Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік билік органдары. Сабақтың мақсаты құқықтық мемлекет ұғымын қалыптасуын, тарихи тұжырымдамаларын түсіндіру, құқықтық мемлекеттің қағидаларын, адам құқығын қорғау қағидатын, биліктің тармақтарға бөліну қағидаттарын, заңның үстемдік құру қағидатын, мемлекет пен тұлғаның өзара жауапкершілігін және Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік билік органдарын барынша түсіндіріп жеткізу. Сабақтың міндеті тақырыпты сабақты жоғары деңгейде түсіндіру, терминология мәнін ашу, тақырып құрылымын сақтап сатылы түсіндіру, көрнекілік құралдар арқылы білімдер мен біліктіліктерін арттыру, құқықтық, отаншылық, адамгершілік, мәдени және этикалық тәрбие беруге баулу. Құқықтық мемлекет дегеніміз жеке тұлғаның және бүкіл қоғамның құқықтарын қорғауды басты мақсат етіп қойған мемлекет. Құқықтық мемлекеттің идеясы ең алдымен оның барлық түрлерінің озбырлығына қарама-қайшы келеді. Құқықтық мемлекеттің идеясы төмендегідей мақсаттарға қол жеткізуді көздейді. Бірінші, биліктің шектелуі. Құқықтық мемлекет заң жүзінде биліктің қоғам мен жеке адамның өміріне араласуына шектеулер қояды. Екінші, жоғары құқықтық мәдениеттің құрылымы және заңды сыйлау. Сонымен қатар мемлекет барлық субъектілерден заңды әрекет етеді. Үшінші, әрбір азаматы құқығы мен еркіндігін сақтау және қорғау. Төртінші, жанжалдарды бейбіт жолмен шешу, ұстанымы, негізгі мәдениетті құндылықтардың бекітілуі. Құқықтық мемлекеттің қағидаттарының дамуының тарихи кезеңдері. Сократ. Құқықтық мемлекет идеясының сан ғасырлық тарихы бар. Ежелгі грек ойшылдары олар Сократ, Платон, Аристотель қоғамның дұрыс дамуына кедергісі келмейтіндей, тимейтіндей билік пен құқықтың әрекеттестігінің формасын табуға тырысқан. Құқықпен келісетін сонымен қатар құқықпен шектеулі мемлекеттік билік ежелгі ойшылдардың айтуынша әділ мемлекеттің белгісі. Аристотельдің ойынша заңның билігі жоқ жерде ешқандай мемлекеттік құрылыстың формасына орын жоқ. Сонымен қатар ол әрбір мемлекеттік құрылыста үш элемент болатындығын айтып өткен. Бірінші, мемлекеттің жұмыстары туралы заң жөнінде кеңес беретін орган. Екінші, магистратуралар, яғни қазақша әкімшілік. Үшінші, сот органдары. Платон. Заңдар атты диалогінде заңы өз күшіне енбеген және біреулердің билігінде тұрған мемлекеттің жақын арада жойылатынын көріп тұрмын. Ал заң басшыларды билеп отырса, басшылар оның құлы болса, мен мемлекеттің құтқарылғанын және Құдайдың құқықтық мемлекеттерге арнаған бар жақсылығын көретіндігіне көзім жетеді, деп жазған. Ежелгінің саяси қоғам қайраткерлері адамның адамгершілігі, еркіндігі мен және құқығы жайлы идеяны дамытты. Олар мемлекетті адамдардың көпшілік құқықтық бірлігі ретінде көрді. Цицероның ойынша мемлекет халық игілігі, халық құқық және көпшілік қызығушылығы мәселелерінде ойлары бір жерден шығатын адамдардың қосындысы. Фемида. Бір қолында таразы, бір қолында қылыш. Көпшілік билігінің ақылды әрі әділ ұйымның символы, әділ сот құдайы Фемиданың кейпінде бейнеленеді. Фемида көзінде байлауыш, қолында қылыш және әділдік соты таразысымен тұр. Ол құқық пен күштің бірлігін кейіптейді, ал құқық тәртібі барлығына бірдей міндетті. Жаңа заман дәуірінде құқық пен мемлекеттің заң және саясаттың байланысы туралы идеяның
Бастамасы мемлекеттік өкіметтік заң шығару, атқарушы және соттық билік болып бөлім тұжырымдамасынан басталған. Құқықтық мемлекеттің заманауи тұжырымдамасы негізінде келесі Еуропа ойшылдарының идеясы жатыр. Лильберн, Гроци, Спиноза, Лок, Монтеске, Руссо, Кант, Гегель. Олардың болжамы бойынша бюрократтық мемлекеттің орнына тартып алынбайтын меншікті құқығы мен еркіндігі бар дербес тұлға туралы идеясы бар мемлекет келу керек. Ең алғаш адамның бостандығы мен құқығы туралы заңда Аш конституциясы 1787 жылы және Францияның адам және азамат құқықтары декларациясы 1789 жылы бекітті. жылы 28 қаңтарда Қазақстан Республикасының алғашқы конституциясы қабылданды. 1995 жылы 30 тамызда Қазақстан Республикасының бүгінгі қолданыстағы конституциясы қабылданды. Қазақстан Республикасының конституциясының бірінші бабында Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам, адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары деп бекітті. Құқықтық мемлекеттің қағидаттары. Құқықтық басымдығы қағидаты, заңның үстемдік құру қағидаты, соттардың тәуелсіздік қағидаты, жеке тұлға мен мемлекет арасындағы өзара жауапкершілік қағидаты, мемлекеттік биліктің заң шығарушылық, атқарушылық және сот тармақтарына бөлінуі қағидаты. Адамның және азаматтың құқығын қорғау қағидаты. Адам құқығын қорғау қағидаты. Заңға қарсы келмейтін барлық нәрсеге рұқсат бар. Бұл қағидат барлық азаматтарға, жеке тұлғаларға арналады. Дәл заңда көрсетілген нәрсеге ғана рұқсат бар. Бұл қағидат мемлекеттік ұйымдарға және лауазымды адамдарға арналады. Биліктің тармақтарға бөліну қағидаты. Мемлекет міндеттерді бір ұйымға ғана жүктемеуі тиіс. Бүкіл биліктің бір қолда ғана болуы озбырлықты туғызады, еркіндікті жояды. Құқықпен шектеу қойылған билік бар жерде ғана бостандық бола алады. Ол дегеніміз мемлекеттік билік заң шығарушылық, атқарушылық және сот тармақтарына бөлінеді. Әрбір билік тармақтары дербес және бірін-бірі тежей отырып, өз функцияларын органдардың ерекше жүйесі арқылы және арнайы нысандарға жүзеге асыруы тиіс. Сонымен қатар қағидаттарды айтатын болсақ, заңның үстем құру қағидаты болады. Заң ресми акт, жоғары заңдық күші бар, заңды парламент қабылдайды. Құқықтық мемлекеттің мәні адам мен азаматтың құқықтары мен бостандықтарын мейлінше толық көлемде қамтамасыз етуден тұлға үшін құқықтық ынталандыру режимін орнықтырудан, мемлекеттік билікті құқықпен байланыстырудан, мемлекеттік құрылымдар үшін құқықтық шектеу режимін орнықтырудан көрінеді. Мемлекет пен тұлғаның өзара жауапкершілік қағидаты. Бұл құқықтық мемлекеттің дербес қағидаты болып табылады. Бұл саяси билікті шектеудің өзінше бір тәсілі. Ол саяси биліктің иесі ретіндегі мемлекет пен оны жүзеге асырудың қатысушы ретіндегі азаматтар арасындағы қарым-қатынастардың адамгершілік заңды бастамаларын көрсетеді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік билік органдары. Жария билік болып табылады, яғни қоғам өмірімен ресми түрде айналысады. Тәуелсіз билік, яғни мемлекеттің өзінде де, шетінде де, мемлекеттік жұмыстардың салаларында тәуелсіз және дербес. Тұрақты негізгі арнайы аппаратпен жүзеге асады. Мемлекеттік аппарат. Өз мемлекетінің жерінде мәжбүрлеуге монополиялық құқығы бар.
Бюджеттің құрылуына, мемлекет қазынасына салық салу үшін монополиялық құқығы бар. Мемлекеттің жерінде тұратын барлық жеке тұлғаларға заңдық жеке арналады. Нормативті құқықтық актілер шығарады. Мемлекеттік билік және мемлекет деген ұғымдарды шатастырмау маңызды. Екеуі бір ұғым емес. Мемлекеттік билік дегеніміз қоғамды басқару тәсілі. Мемлекет дегеніміз қоғамды ұйымдастыру тәсілі. Мемлекеттік билікті мемлекеттік органдар басқарады. Мемлекеттік орган дегеніміз биліктің берген өкілдігі мен мемлекеттің қызметін іске асыратын ұйым. Оларға үкімет, министрлік, агенттіктер, әкімшіліктер, құқық қорғайтын органдар тағы басқалар жатады. Мемлекеттік орган мемлекеттік қызметкерлерден тұрады, ал олардың ерекше түрі лауазымды адамдар мемлекет қызметкерлерін асырау жауапкершілігі қоғамға жүктеледі. Қазақстан Республикасы президентінің құқықтық мәртебесі. Қазақстан Республикасының президенті мемлекет басшысы оның ең жоғарғы лауазымды тұлғасы. Қазақстан Республикасының президенті мемлекеттің ішкі және сыртқы саясатының негізгі бағыттарын айқындайды, ел ішінде және халықаралық қатынастарда мемлекет атынан өкілдік етеді. Президентті Қазақстан Республикасының кәмелетке толған азаматтар жалпыға бірдей, тең және төте сайлау құқығы негізінде жасырын дауыс беру арқылы 5 жыл мерзімге сайлайды. Қазақстан Республикасының президенті болып тумасынан республика азаматы болып табылатын 40 жасқа толған, мемлекет тілді еркін меңгерген және Қазақстанда кемінде 15 жыл бойы тұрған республика азаматы сайлана алады. Парламенттің қалыптасу және қызмет істеу тәртібі. Парламент заң шығарушылық қызметті жүзеге асыратын республиканың жоғарғы өкілетті органы. Халық парламент арқылы өзінің саяси қалауларын жеткізеді. Атқарушы биліктің қызметін парламент бақылап отырады. Республикалық бюджеттің орындалуын бақылайтын есептік комитет пен үкіметтің есебін бекітеді. Бюджетке өзгерістер мен толықтырулар енгізіп отырады. Парламент үкіметтің бағдарламасын қабылдамауы мүмкін, немесе сенімсіздік отумын білдіреді. Парламент екі палатадан тұрады: Сенат және Мәжіліс. Мәжіліс Қазақстан Республикасының барлық азаматтарының өкілі болып саналады. Мәжіліс депутаттары жалпы халықтық сайлауда сайланады. Сенаттың депутаттары жартылай жанама сайлауда сайланады. Жартылай президент тағайындайды. Сенаттың депутаттары әкімшілік территориялық тұлғалардың мүддесін қорғайды. Қазақстан Республикасының Конституциялық кеңесі. Конституциялық кеңес Қазақстанның саяси жүйесінде айрықша орынға ие. Қазақстан Республикасы Конституциялық кеңесі өкілеттіктері 6 жылға созылатын 7 мүшесінен құралған. Конституциялық кеңестің өмір бақилық мүшелігіне республиканың экс-президенттері құқылы болып табылады. Конституциялық кеңестің төрағасын республика президенті тағайындайды және дауыс теңдей бөлінген жағдайда оның дауысы шешуші болып табылады. Республика конституциялық кеңесінің төрағасы мен мүшелерінің мәртебесі. Конституциялық кеңестің төрағасы мүшелері мемлекеттің лауазымды адамдар ретінде. Бірінші, конституциялық кеңестің төрағасы мүшелері мемлекеттің лауазымды адамдары болып табылады. Олардың мәртебесі конституциясымен және осы конституциялық заңмен, сондай-ақ конституциямен осы конституциялық заңда реттелген бөлігінде мемлекеттік қызмет туралы нормативтік құқықтық актілермен белгіленеді. Конституциялық кеңестің төрағасы мен мүшесінің қызметі депутаттық мандатпен оқытушылық, ғылыми немесе өзге шығармашылық қызметтерді қоспағанда өзге де ақы төленетін жұмысты атқарумен, кәсіпкерлік қызметті жүзеге асырумен коммерциялық ұйымның
başшы органның немесе байқаушы кеңесінің құрамына кірумен сыйыспайды. Қазақстан Республикасының үкіметі. Қазақстан Республикасы үкіметінің мәртебесі үкімет алқалы орган болып табылады. Қазақстан Республикасының атқарушы билігін жүзеге асырады. Атқарушы органдардың жүйесін басқарады және олардың қызметіне басшылық жасайды. Қазақстан Республикасы үкіметінің құрылуы, құрылымы және құрамы. Үкіметті республика президенті Қазақстан Республикасының конституциясында көзделген тәртіппен құрады. Үкіметтің құрылымы мен құрамы туралы ұсыныстарды премьер-министр тағайындалғаннан кейін 10 күн мерзімде республика премьер-министрі республика президентіне енгізеді. Үкіметтің құрылымын министрліктер құрайды. Үкіметтің құрамына үкімет мүшелері, республиканың премьер-министрі, оның орынбасарлары, министрлер және республиканың өзге де лауазымды адамдары кіреді. Сот төрелігі және соттық билік. Сот билігі. Қазақстан Республикасының сот билігі тұрақты судьялар, сондай-ақ заңда көзделген жағдайларда және тәртіппен қылмыстық сот ісін жүргізуге тартылған алқа заседательдері арқылы соттарға ғана тиесілі. Қазақстан Республикасында сот төрелігін тек сот қана жүзеге асырады. Соттың ерекше өкілеттілігін басқа органдарға беруді көздейтін заң актілерін шығаруға тыйым салады. Ешқандай өзге органдар мен тұлғалардың судья өкілеттігін немесе сот билігі функцияларын иеленуге құқығы жоқ. Сот ісін қарау тәртібімен қаралуға тиіс өтініштерді, арыздар мен шағымдарды басқа ешқандай органның лауазымды немесе өзге де адамдардың қарауына немесе бақылауға алуына болмайды. Сот билігі Қазақстан Республикасының атынан жүзеге асырылады және азаматтар мен ұйымдардың құқықтарын, бостандықтары мен заңды мүдделерін қорғауға, республика конституциясының заңдарының өзге де нормативті құқықтық актілерінің халықаралық шарттарының орындалуын қамтамасыз етуге қызмет етеді. Әркімге мемлекеттік органдардың, ұйымдардың, лауазымды және өзге де адамдардың республиканың конституциясында және заңдарында көзделген құқықтарға, бостандықтар мен заңды мүдделерге нұқсан келтіретін немесе оларды шектейтін кез келген заңсыз шешімдері мен іс-қимылдарынан сот арқылы қорғалуға кепілдік беріледі. Ешкімді де оның ісін заңның барлық талаптарымен әділеттілікті сақтай отырып, құзыретті, тәуелсіз және алаламайтын соттың қарау құқығынан айыруға болмайды. Сот билігі азаматтық, қылмыстық және заңда белгіленген өзге де сот ісін жүргізу нысандары арқылы жүзеге асырылады. Судьялар сот төрелігін іске асыру кезінде тәуелсіз және тек конституция мен заңға ғана бағынады. Судьялардың мәртебесі мен тәуелсіздігіне нұқсан келтіретін заңдарда немесе өзге де нормативті құқықтық актілерді қабылдауға жол берілмейді. Соттың сот төрелігін іске асыру жөніндегі қызметіне қандай да бір араласуға жол берілмейді және заң бойынша жауаптылыққа әкеп соғады. Судьялар нақты істер бойынша есеп бермейді. Сот ісін жүргізудің белгіленген тәртібіне қарамастан, берілген сот істері бойынша, сондай-ақ соттың құзыретіне кірмейтін мәселелер бойынша өтініштерді сот қараусыз қалдырады, немесе тиісті органдарға жібереді. Сотқа немесе судьяға құрметтемеушілік білдіру заңда белгіленген жауаптылыққа әкеп соғады. Сот актілері мен судьялардың өз өкілеттіліктерін жүзеге асыру кезіндегі талаптарын барлық мемлекеттік органдар мен олардың лауазымды адамдары, жеке және заңды тұлғалар орындауға міндетті. Сот актілері мен судьяның талаптарын орындамау заңмен белгіленген жауапкершілікке әкеп соғады. Пайдаланған суреттер мен сайттар тізімі. Үй тапсырмасы. Изотов, Нысанбаев, Совет, Дуланбаева, Ибраева, Есетов. Адам және қоғам құқық 11 сынып оқулығы. Қоғамдық гуманитарлық бағыт бойынша. Алматы мектеп 2015 жыл. 11-ші тарау. Қазақстан Республикасы құқық
құқықтық мемлекет 28-29 тақырыпта.